Орал қаласында мектептен тыс жұмыс орталығында ашық есік күні өткізілді. Іс-шара барысында ата-аналар мен оқушылар орталықтың жұмысымен танысып, түрлі үйірмелер мен курстарға қатысу мүмкіндіктері туралы ақпарат алды. Орталықта балаларға арналған шығармашылық, спорттық, тіл үйрену және техникалық бағыттағы үйірмелер ұсынылған. Ашық есік күнінде келгендер робототехника, шахмат, би, сурет салу, музыкалық аспаптарда ойнау сияқты әртүрлі секциялардың жұмыстарымен танысты. Мектеп оқушылары өз қолдарымен жасалған шығармашылық жұмыстарын көрмеге қойып, қонақтарға таныстырды. Бүгінде бұл орталықта қаламыздың 2000-нан аса оқушысы түрлі бағытта қосымша білім алып жүр. Биыл 2024-2025 жылы оқу жылына мектептен тыс жұмыс орталығы бүгіннен бастап өзінің жұмысын бастап отыр. Яғни біздің басты мақсат ол қыздарымызға қосымша тәрбие беру, яғни мектептен тыс уақытта биылғы оқу жылы 6116 оқушымен 439 үйірмемен бастағалы отырмыз. Іс-шараға қатысқан ата-аналар орталықтың жұмысын жоғарғы деңгейде ұйымдастырылғанын және балалардың өз қабілеттерін дамыту үшін көптеген мүмкіндіктің бар екенін атап өтті. Сонымен қатар оқушылардың өзіндік жобалары мен жетістіктерде үлкен қызығушылық туғызды. Менің қызым 3 жыл бойы осы сурет бағдарламасы, сурет үйірмесіне қатысамыз. Бізге ұнайды. Қызым әрқашанда алғыс хаттармен, жақсы грамоталармен табысталды. Мектептен тыс жұмыс орталығы білім алушыларға жан-жақты дамуға жағдай жасайтынын дәлелдеді. Ашық есік күні жаңадан келген оқушылардың шығармашылық әлеуетін дамытуға үлкен серпін берді. Егер сізде балаларыңыздың бос уақытын ұтымды пайдалануды қаласаңыз, онда үйірмелерге тегін жазылып, орталықтың қызметін тұтына аласыз. Мұнда білім мен тәрбие қатар ұштастырылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ДДК 42 телеарнасы.